Қазақ-Қытай шекарасының жабылғанын желеу етіп бағаны әдейі өсірген. Бүгін үкіметте сауда және интеграция министрі коронавирусқа байланысты кейбір сатушылар Қытайдан келетін азық-түлікпен өзге де тауар құнын әдейі шарықтатып жатқанын жеткізді. Қалтасының қамын ойлаған мұндай кәсіпкерлерге қандай шара қолданылмақ? Әлеуметтік тауарлардың бағасы қаншаға өсті? Енді оны тұрақтандыру үшін үкімет не істемек? Дүйім жұртты дүрліктірген коронавирус енді азық-түлік бағасына әсер етіп жатқандай. Жұқпалы індетке байланысты Қазақ-Қытай шекарасы жабылды деп, сатушылар тауар құнын шарықтатып жатқан көрінеді. Сауда және интеграция министрі мұны ұрымтал сәтті ұтымды пайдаланған кәсіпкерлердің айласы дейді. Өйткені шекара тек жолаушылар үшін ғана жабық, ал тауар тиеген жүк көліктері екі ортадан емін-еркін өтіп жатыр. Осындай себептермен сатушылар бағаларын көтеріп отырса, бұл ақпаратты бізге беру қажет. Сондықтан бізде тиісті органдар, монополияға қарсы органдар, салық органдары тиісті жұмыс жүргізіп, сонда талдау жасап, бағаларды көтерген сатушыларға тиісті заңда белгілі шараларды қабылдайды. Яғни байбалам салып, бас пайдасын ойлағандар жаппай айыппұл арқалайды. Өйткені тауар құны онсыз да шарықтап жатқанда, бұл жығылғанға жұдырық болып отыр. Тіпті әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің өзі өткен жылы 10,4%-ке өсіп кеткен. Әсіресе қант, ірімшік, жұмыртқа, қарақұмық пен күнбағыс майының бағасы көтерілген. Бұған тапшылық пен әкімдердің шалағайлығы себеп, дейді Султанов. Өткен жылы барлық өңірлерде шекті бағадан асқан 67 жағдай тіркелді, бірақ бірде бір әкімдік рұқсат етілген шекті бағаны бекіту рәсімдерін қолданбаған және сауда объектілеріне заңмен белгіленген ықпал ету шараларын қабылдамаған. Биылдың өзінде жұрт көп тұтынатын тауар бағасы 0,13%-ке өскен. Бірақ әкімдіктер тауардың тағы да қымбаттағанын күтіп отырғандай үнсіз. Сондықтан үкімет басшысы жұмысына жүрдім бардым қараған қол астындағыларға ескерту жасады. Әкімдер бағалардың өсу мәселесін ерекше бақылауда ұстап, ол өзгерген жағдайда жедел шараларды қабылдауға тиіс екенін ескертемін. Сондықтан да әлеуметтік маңызы бар тауарлар бағасын тұрақтандыру мәселесінің маңызы өте зор. Әлеуметтік тауар құнының аспандап кетпеуін үкіметтің кеңейтілген отырысында президент Қасым Жомарт Тоқаев тапсырған болатын. Сондықтан жер-жердегі әкімдіктер енді тұрақтандыру қорларының жұмысын жандандырып, азық-түліктің негізсіз өсуіне жол бермеуі тиіс. Әрі монополияға қарсы қызмет пен салықшылардан құралған арнайы топта тауар бағасын қатаң бақылауға алғалы жатыр.